Әлемдік дағдарысқа қарамастан зейнетақы мен әлеуметтік төлемдер және бюджет саласы қызметкерлерінің жалақылары қысқартылмайды. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев республикалық жетекші телеарна өкілдеріне берген сұхбатында осылай деді. Президент әңгімесінде нұрлы жол жаңа экономикалық саясат аясында инфрақұрылымға көптеп мән берілетін атап өтті. Сондай-ақ индустрияландыру бағдарламасы бойынша орта және шағын бизнесті дамыту ісі де кеңінен қолға алынбақ. Яғни бұл шаралар алдымен тұтынатын тауарларды өз елімізде шығарып, импортқа тәуелділіктен арылуға септігін тигізеді. Ал әлемдік дағдарыс уақытша құбылыс өтеді де кетеді. Оны еңсеру үшін бізде қажетті қор жеткілікті. Сондықтан байбаламға салып, дүрліге берудің қажеті жоқ деген мемлекет басшысы ресейге салынған санкциялар елімізге әсер етпейді. Дегенмен ондағы кейбір тауар бағаларының төмендеуі отандық бизнеске кедергі келтірмеуін қадағалаймыз деді. Біздің арт-жағымызда бабалардың қалып. С другой стороны, люди думают, а такие... Наши люди едут, закупают дешевый товар в России. Ну, для людей вроде бы хорошо. Ну, закупают машину там за 10-15 тысяч дешевле, чем у нас, говорят, едут. Жилье закупают. Там продают для России такая дешевизна. С одной стороны, хорошо сейчас продают, а с другой стороны, очень плохо, что по такой цене уходят. Потому что курс рубля колеблется, да? И теперь в условиях таможенного союза, единого экономического, мы будем вынуждены тоже смотреть, что сюда завозить, что не завозить. Потому что это может подсадить наши предприятия. Все идет своим чередом. С Европейским союзом торгуем, другими странами торгуем. Мировые финансовые институты к нам идут, инвестиции к нам идут.